Бүгінгі сабағымызда авторлық құқықты бұзбай музыка таңдау. Жалпы авторлық құқықты бұзатын болсаңыз, сіздің каналыңыз монетизацияға қосыла алмайды. Каналыңыз жұмыс жасайды, бірақ сіз YouTube'дан ақы ала алмайсыз. Сол себептен авторлық құқықты бұзбай музыка таңдауымыз қажет. Ол үшін мен YouTube'дың полный версиясына кіріп жатырмын, немесе ноутбукпен кірсеңіз де дәл осылай жұмыс жасайсыз. Мой каналға кіреміз. Міне дәл YouTube-тағыдай, міне дәл ноутбуктағыдай болып шығады. Оң жақтағы дөңгелек батырманың басып, творческая студия батырмасын басып, YouTube-тың творческая студияға кіретін боламыз. Міне осы жерден қарасаңыздар, мына жерде ең асты жақта Міне осы жерден сол жақта тұрған 3 батырманы басып, главная батырмасын басамыз. Оң жақтағы дөңгелек батырманы басып, творческая студияға кіретін боламыз. Жаңағыдай ескерткенімдей, бұл қыздар ноутбукпен де, компьютермен де бірдей. Жалпы мен көрсетіп жатқан видеоның барлығы и ноутбукпен де, и телефонмен де бірдей жасалады. Енді қарасаңыздар, сол жақта бірнеше панель көрініп тұр. Соның ең астыңғысын бассаңыз, фонетика деген ең астыңғысын басатын болсақ, фонетика шығатын болады. Бұл жерде авторский правасы жоқ музыкалар өте көп. Мына жерде жанр деген, мұндағы жанр деген мұнда авторский правасы жоқ, тегін өте көп музыка бар. Өзіңіздің тақырыбыңызға сай, мысалы, мына жерде жанр таңдасаңыз болады. Классика, хип-хоп, джаз, поп, регги, рок барлығы бар. Осы жерден кез келгенін таңдаймыз. Применить батырмасын басып, тыңдап алсаңыз болады. Мына жерден тыңдайсыз, мына жақтағы скачать батырмасын басып, сохранить етіп аласыз. Және міне мұнда көрінеді, ең асты жақтан қарасаңыз. Открыть батырмасын басыңыз. Және міне осы жерден сіз қандай программамен жаңағыдай монтаж жасайсыз, бірден сонда жіберуге болады. Мысалы, VN, CapCut. Мен көбінде InShot бағдарламасымен жұмыс жасаймын. Бірден InShot батырмасын басып, осында окей батырмасын басамын. Сонда осы жерге біздің музыкамыз сақталатын болады. Дәл осылай сізде авторский праваны бұзбай, өзіңіздің видеоларыңызға музыка қойып жүктеңіздер. Бұл сіздің монетизацияға қосылуыңызға тікелей байланысты. Сол себепті авторский праваны бұзбаңыздар.